Gucci flip flops. Fuck it, hit your bitch and massage. Тоғызыншы бөлім 1000 лайктан. Бұқарбектің оқиғасы. Тоғызыншы бөлім. Күлсең, лайк басшы. Сен де тіркеле кетейікші, өтініш. Бұқарбек көлдің астына жаптыруға келген кезде көлден біреудің жүзіп жүргенін көреді. Е, ал, Саят, Саят, Саят! Е, тұрсайшы, көтіңе күн түскенше жаттың ғой. Ана көлде русалка жүр. Қарашы, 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 кеттік, кеттік, кеттік. Ёб твою мать, қандай русалка? Бермеші. Қарасай ана. Мал, мынау русалка емес қой, балық қой анасы. Е, долбоеб, дұрыстап қарасайшы. Қаяқтағы русалка, қаяқтағы балық? Мен адам, міне, просто шомылып жүргем жай. Ох, бля, қап қара русалканы бірінші рет көрдім. Сенің мөлдір көздерің еркелеп бір Бұқарбек, күлген Бұқарбек. жаныма. Ей, ёб твою мать, Бұқарбек, қыз көрмедің ба? А, ой, не болды? Сүйіспедіңдер ма, шешесі? Е, сенің түрің менің көтім сияқты ғой. Саған мына қыз қалай қарап жүр? А че, сенің көтің менің түрім сияқты әдемі ма, не? Ой, бля. Айтпашы, сенің атың кім? Жұпаргүл. 10-шы. Бұқарбектің оқиғасы. 10-бөлім. Күлсең, лайк басшы. Және де тіркеле кетейікші, өтініш. Е, Бұқарбек деген долбоеб сен ба? Иә, мен. Е, жоқ, долбоеб емес, мен Бұқарбекпін. Мені таба алмай қалады деп ойладым ба? Ақша қайда? Бұқарбекте ақша. Е, мал, неге мен? Просто мен әлі жаспын, денсаулық керек. А, маған керек емес, иә, денсаулық. Ақша бересің ба, әлде ата салайын ба? Ат, шешес. Маған похуй. Қасымда достарыма тиіспесең болды. Дейтін доқ та жоқ қой бізде. Не ойнап тұрсың, мә, нахуй онда. Ойбай, көтенім. Не болды, тышып қойдың ба? Көтіңді қысшы. Ойбай, Бұқарбегім ау, саған ешнәрсе болмады ма? Жоқ, аздап жіберіп қоймаған болмаса, былай жақсы. Саят досым, саған ештеңе болмады ма? Жоқ, бля, дым болмады. Көтім оқ тиген болмаса, нормально. Не істейін, скорый шақырайын ба? Жоқ, бля, пожарный шақыр, малсың ба? В общем, достар, осы Бұқарбектің соңғы сериясы. Барлық сериясын үзбей көргендеріңізге рахмет. Алдағы уақыттарда тағы да кинолар шығады.